Елбасы жолдауында ең төменгі жалақы мөлшерін 1,5 есеге көбейтуді тапсырған еді. Бұл бастамадан елдегі алпауыт кәсіпорындар мен шағын және орта бизнес өкілдері де қалыс қалып жатқан жоқ. Өз қызметкерлерінің жалақысын көбейтіп отырған алғашқы кәсіпорынның бірі елордадағы Каз.Т.Рам жиһаз компаниясы. Олар өз қызметкерлерінің жалақысын бірден 30%-ға өсірді. 100% отандық шикізаттан сан түрлі жиһаз құрайтын цехта 25 адам жұмыс істейді. Тек сапалы өнім шығаруға ден қойған компания басшылығы қызметкерлерінің біліктілігін арттыруда басты назарда ұстап келеді. Тұрақты түрде түрлі курстар өткізіп отырады. Компания басшысы сапалы өнім тек сапалы маманнан шығады. Сол үшін әр қызметкер лайықты жалақы алуы тиіс дейді. Бұл жолдауға бізде бейжай қарамай, өз жұмыскерлеріміздің айлығын 1,5 есеге одан әрі көтеруді өзімізге міндет қаламыз. Бұған дейін де жұмыскерлеріміздің айлығы жаман болмаған, түрлі курстарға жіберіп отырамыз біліктілігін асыру мақсатында. Жалақыларын көтергеннен біз ешқандай ұтылмаймыз, есесіне жақсы өнім аламыз. Жақсы жалақы алған жұмыскер ол жұмысын сүйіп істейді. Сүйіп істеген адам ол жақсы өнім береді деп ойлаймын.